сәлеметсіз. Егер сіз телефонмен кірсеңіз, немесе компьютермен кірсеңіз, сізде полная версиямен кіресіздер. Мои настройки деген жанында болады, соған кіреміз. Одан кейін астында номер вашего телефона дейді. Қазір мен осы номермен кіріп жүрмін. Енді изменить номер телефонаға бассақ, яғни жаңа номерді мысал ретінде мен сатып алдым, сол номерді жазамын. 8 цифрасын салмаймыз, міне осылай болу керек. Одан кейін получить код дейміз. Яғни осы мен жаңадан сим-карт сатып алдым, осы номерге маған ВКонтакте бит символды код жібереді. Келді, қараймыз. Отправить код дегеннен кейін сізде осындай көрініс шығады. Сонда сіз ескі номеріңізбен 14 күн кіре аласыз. Егер сіз 14 күнді күтуді қаламасаңыз, сізге нажмите сюда деп бірінші шығады. Басамыз, яғни егер сіздің қолыңызда ескі сим-картаңыз болса, яғни ескі номеріңіз сізге код келеді, одан кейін бірден сіз жаңа номермен кіре аласыз. Болды. Енді біз осы жаңа номермен кіре аламыз. Енді сіздер өз ескі номеріңізбен жаңа ВК тіркеуге болады. Достар, егер сізде сұрақтарыңыз болса, осы жерге поискке сөзіңізді жазыңыз. Неге болса бір-екі сөз жазсаңыз жарайды. Мысалы, ВК болса ВК, ГТА ойын туралы болса ГТА, немесе компьютерде ойындар туралы болса ойын деп жазыңыз. Неге болса сіздің сұрағыңызға жауап табылу мүмкін. Ал егер жауап табылмаса, обсуждениеге жазып кетіңіздер. Біз сіздің сұрағыңызға видео ретінде жауап шығарамыз. Сау болыңыздар. Осы видеоға лайк басып қойыңыздар. Каналымызға жазылыңыздар.